Әкемнің маған көтерген алғашқы да ақырғы таяғы. Мен 18 жаста едім. Былайша айтқанда жігіт болып қалған кезім. Таңертең қой жайып кетіп, кешке үйге келсем, біздің үйде бір көршілес ағайым отыр екен. Ағайға сәлем беріп, беті қолымды жуып шайға отырдым. Сосын барып байқадым. Әлгі ағай әкеммен ұрсысып отырған болып шықты. Шамасы болымсыз бірдемеге келіспей қалған түрлері бар. Көрер көзге әлгі ағай көбірек, қаттырақ сөйлеп, өктемдік көрсетіп, ал әкем болса анда-санда бір мырс етіп ащы күлгені болмаса үнсіз отыр. Апам дана жігітке қарап, қымыз іш қайным деп, әлсін әлі қымыз құяды. Осындай қозғалыс қылықтарды көріп отырған мен ішімнен, мына жігіт жастығын көрсетіп әкемді қорқытып отыр екен ғой деп ойладым. Тағы біраз уақыт үнсіз отырып, істің ақырын күттім. Бастапқы көрініс еш өзгермеді. Ақысына ана жігіттің дауысы одан сайын қатайып, әкем тіпті де үнсіздікке айналды. Енді менің шыдамым таусылып, ашуым басыма қарай көтерілді. Орнымнан ұшып тұрдым. Жұдырығымды барынша қатты түйіп, әлгі ағаның көзіне таяп барып, өлмей тұрғанда шық үйден дедім. Ештеңеден қайтпауға бекінген сыңайды менің бет әлпетімнен таныған болу керек. Әлгі ағай үн-түнсіз орнынан тұрып, әкеме қарап, артық ауыз сөзім болса кешіріңіз қабаға деді, жылдам шығып аттанып желе жөнелді. Мен қайтадан орныма отырып, апамның шайын іше бастадым. Маған қарап біраз уақыт үнсіз отырған әкем орнынан тұрды да, далаға шыққалы жатқан адамша есікке қарай барып, үйдің оң жақ босағасында кереге басында әлеулі тұрған арқан жүген қайыстардың ішінен өрмелі жуан шідерді қолына алып, екі аттап менің қасыма таяп, арқамнан әлгі шідермен тартып жіберді. Мен жалғыз секіріп апама қарай шықтым. Әкем қолындағы шідерді сол жерге лақтырып тастап далаға шығып кетті. Ал апам болса менің маңдайымнан иіскеп арқамды сипалай отырып, әттең ақымақ балам-ай, үлкендердің ісіне араласып нең бар еді? Олар сенсіз де келісе алатын еді ғой, жарайды шайын іше ғой деп тағы да маңдайынан иіскеді. Кейін әкемнің ашуы қайтқан кезде қасына барып, әке, мен қандай қателік жібердім деп ем? Әкем маған қарап аз отырды да, енді дұрыс болды. Сен тек әлгі жерде үш үлкен қателік жібердің балам. Айтайын. Бірінші, өзіңнен үлкен адамға өктемді көрсеттің. Білесің бе, қазақтың ең жақсы қасиеті не? Ол үлкенді сыйлау. Сен өзіңнен үлкенді сыйласаң, сенен кейінгілер сені сыйлайды. Бұл біздің ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан үлкен заң. Сол заңды орындамадың. Екінші, сен әке шешеңнің алдында жетімнің ісін істедің. Ертеден келген аталы сөз бар. Әкесі жоқ ұлдың білегі жуан, шешесі жоқ қыздың бөксесі жуан деген. Сен 18-ге келіп, білегің жуандаса, білімің сол баяғы 8-дегі қалпынша көрінді. Бұл білекті бірді жығадының ертегісін сенің яки өз баламның бойынан көру болды. Ал үшінші, сен әкең мен шешең тірі отырғанда үйден кісі қудың. Біліп ал, әр қазақтың үйінде сырттан келген қонақтың бөлінбеген еншісі бар. Мейлі ол сенімен төбелес келгеліп отырған адам болса да. Әке шешеңді, бала шағаңды, ағайын туысыңды, еліңді, отаныңды басқадан қорғап сақтау жігіт адамның мойындағы парызы. Бірақ соның бәрінің өз себеп салдары болады. Бағанағы жігіт әкеңді ұстап алып сабап жатса, арашы түсіп қол көтерсең жөн. Әрбір істің ізгілігі адамдардың түсінісуінен басталады. Ал айтпаған өкпе тас болып қатады. Ол маған өкпесін айтты. Мен қабыл алдым. Не сайып? Істің жөнін ұқса, осы қарау деп үміт артқан бір ол едің. Мана қылығыңмен ай, сен де алысқа бармайсың ау балам деді. Сосын жейдемді шешкізіп өрмелі шідердің осуымен білеуленіп қызарып ісіп кеткен арқамды сипап көріп, әнтегі ақырындау тиіпті, бұл тез жазылады. Сен аз ойланасың. Қаттырақ десе ол көбірек ауырып, сені көбірек ойландырар еді. Апаңа барып май жаққыз деп еді. Сонда шідермен ұрған арқамнан гөрі ақылмен ұрған жан дүнием қаттырақ ауырғанын сездім. Содан бірнеше күннен кейін әлгі ағама кезігіп, аға, ініңіздің кемшілігін кешіре көріңіз. Менен ағаттық кетті деп ат үстінен жерге қарап ем. Өз атынан түсіп, мені де аттан түсіріп, мойнымнан құшақтап отырып, оқасы жоқ бауырым, менің де қателігім болды. Ер жетіп қалған жігіттің баласының көзінше ағама өкпемді қаттырақ айттым. Бір жағы сенікі де дұрыс енді. Біреу келіп әкесіне дүрсе қоя беріп жатса, қай жігіт тынышы тұра алсын? Мен кеткен соң әкең сабады ма?
кәне арқаңды көрейінші деп менің рұқсатымсыз жейдемді түріп көріп, па, әлгі шалың қатты кеткен, жә, жарасыз ер болмайды. Біздің үйде тамырбас алтын дәнекері бар еді, соны алып апаңа апарып жараңа жақтыр. 2-ақ күнде жазылады деп, мойнымнан құшақтаған қалпы денемді ырғап қарқылдап күліп етті. Сол ағам бүгінде бар, 60-тан асқан шал болды. Мен барған сайын үйіне шақыр бір қойын сойып, етті астырып қояды да, бала шағасының қасында мені арқамнан қағып, бұл итті баяғыда қара шалға бір жақсылап сабатып алғаным қандай жақсы болған, әйтпесе бүгін мынау мені елемесе да, деп айналадағы тау мен тасты жаңғырықтыра қарқылдап тұрып күледі. Қадірлі тыңдарман, өзің ойланып көрші, басқа біреу сені ит десе қалай көресің? Әрине жақсы естілмейді. Алмаған сол ағаның ит дегені жаным дегенмен бірдей естілетті. Сол ит деген сөзі мен ешбір риясыз қарқылдаған күлкісін есту үшін сағынамда тұрам. Ал әкем артынан ерген бауырлар мен бала шаға немере шөберелерін қабағымен жасқап, қарашығымен тәрбиелеп отырып 86 жасында туған жердің топырағына айналды. Мен 50-ге тақадым. Бүгінде өзімнен үлкен бір адаммен сөзге келіп қалсам болды, баяғыдағы өрмелі шідердің осы өткен орны бүлкіте түскендей күйге келем. Ойлап қарасаң, бүгінгі заманның арқасынан осы өтетін әкемнің сол шідері қажет-ақ шіркін. Байыт Қабанұлы, оқыған Қуат Ахметжанов.